Сәлем достар. Мен Қарақұмжалпы бір мектебінің 8 сынып оқушысы Жарылғап Бекжанмын. Мен бүгін сіздерге керемет сиқыр көрсетемін. Сиқырның тақырыбы көрінбейтін сияның оянуы деп аталады. Ең алдымен біз қауіпсіздік шараларын сақтаймыз. Соған байланысты мен резеңке қолғап киіп бердім. Ендігі тәжірибемізге көше берсек болады. Менің алдымда ыстық су құйылған ыдыстар тұр. Ең алдымен мен ақ ерітінділерді дайындап аламын. Ол үшін маған жүгері крахмалы мен 3% сутек астың тотығы қажет болады. Ең бірінші мен 5 грамм жүгері крахмалын салып шығамын. Енді араластырып аламын. Енді сутек астық тотығынан 10 мл-ден құйып шығамын. Бұны да құйып шықтым. Енді тағы да араластырып шығамын. Менің А ерітінділерім дайын болды. Енді Б ерітіндісін дайындауға көшемін. Ол үшін маған аскорбин қышқылымен және йод ерітіндісі қажет болады. Аскорбин қышқылынан 5 грамм салып шығамын. Енді йод ерітіндісінен 15 мл. Құйып шықтым. Енді осы ерітіндіні араластырып шығамын. Менің Б ерітіндім де дайын болды. Енді осы Б ерітіндісін А ерітінділеріне жеке-жеке құйып шығатын боламын. 10 мл-ден. Мінекей, бұл ерітіндіні құйып шықтым. Енді осы барлық ыстық тағы да араластырып шығамын. Менің ойымша, Б ерітіндісі әлі де жетіспеген сияқты болып көрінеді. Мінекей, тағы да осылай қою көк түске айналып жатыр. Жарайды, бірақ көріп тұрғаныңыздай, А ерітінділері көбінесе осындай қою көк түске айналды. Бұл неге осылай болған себебін түсіндіріп берейін. Себебі аскорбин қышқылы мен сутек астың тотығы йод үшін таласты. Осы кезде аскорбин қышқылы таусылған сәтте крахмал мен йод қосылып, бізге осындай әдемі қою көк түс сыйлады. Бұл дегеніміз химиялық сағат механизмі деп аталады. Мінекей барлық ыдыстар да осындай түске айналды. Менің осы жасаған сиқырым осымен аяқталды. Сау болыңыздар.